Оңтүстік Қазақстан облысының әкімі Жансейіт Түймебаевтың төрағалығымен кезекті селекторлық мәжіліс болып өтті. Онда төтенше жағдайлардың алдын алу, шатқалдарды демалыс орындарына айналдыру және жастар мәселелері қаралды. Өңірде көпқабатты үйлерді құрылыс нормаларын сақтамай баспаналарын өз бетінше жылытуға көшкендер аз болмай тұр. Шымкенттің өзінде 15189 тұлға автономды жылыту қазандықтарына қосылған. Осындай әрекеттердің салдарынан облыста газ бен көмірге уланғандардың қатары алдыңғы жылмен салыстырғанда бірқатар көбейген, дейді төтеншеліктер. Аталған олқылықтар мен апатты жағдайлардың алдын алу үшін өңір басшысы газ техникалық инспекциясын құру туралы ұсынысты мақұлдады. Сондай-ақ тұрғындар қауіпсіздігін қамтамасыз ету мақсатында жеке үй мен құрылыстарының сапасы қандай деңгейде екенін анықтауды міндеттеді. Ал шатқал бағдарламасына келгенде, қазір облыс орталығында 47 сай сала бар. Олардың жалпы көлемі 168 мың гектардан асады. Облыс әкімінің тапсырмасымен биыл солардың 13-і абаттан. Алғашқы кезеңде қолға алынатын 6 шатқалдың біреуіне бюджет қаржысы жұмсалады. Қалғаны демеушілер есебінен салынады, бірақ жекешелендіруге жатпайды. Аймақтарда қазірден бастап әр басқарма оқу орындарының сенбілік ұйымдастырумен тазалық жұмыстары жүргізілмек. Мұндай шатқалдар аудан орталықтары мен қалаларда да игеріледі, деді өңір басшысы.